Әдеттегі қызметті куәлікті сырып, оларды ID карталармен алмастыру қажет. Бұл ұсынысты мемлекеттік істер жөніндегі және жемқорлықпен күрес агенттігінің мамандары білдірген. Бастамашыл топтың айтуынша, әр қызметкерде фотосуреті, аты жөні, электронды поштасы мен байланс телефоны және мекемесінің аты толықтай жазылатын бейджідер болады. ID карталарда егесі жайлы толық мәлімет топтастырылған арнайы чипте қарастырылады. Мысалға, мемлекеттік қызметкер дәл осындай турникеттен өткен уақытында бақылаушының компьютерінде сол заман жұмысшы жайында бар ақпарат шыға келеді. Бұл өз кезегінде уақыт үнемдейді, әрі әр қызметкердің жұмыс орнында болуын қадағалайды. Бүгінде мемлекеттік істер жөніндегі және жемқорлықпен күрес агенттігінің әр өңірдегі департаменттері жаңа ереженің енгізілуіне дайындық үстінде. Қостанайдағы ведомство қазіргі уақытта әр бейджге кететін шығынды есептеп қызметкерлеріне үлестіруді жоспарлап қойған. Одан кейін барып, бұл жаңашылдық барлық мемлекеттік және жергілікті атқару мекемелерін қамтиды. Бірақ жаңа талап құқық қорғау саласына қатысы жоқ. Қызметтік ID карталарға қатысты ұсыныс ақпанның 2-сінде айтылды. Содан бері 10 күн уақыты өтісімен агенттік өзінің құрамы үшін жаңашылдықты енгізіп отыр. Қазіргі уақытта біздің ведомствоның құрамындағы басқа да бөлімшелерді қамту мәселесін қарастырудамыз. Бұл мәселе шешілгеннен кейін барып, пилоттық жобаның жүзеге асқаны жайлы айтуға болады, дейді Қостанай облыстық мемлекеттік істер жөніндегі және жемқорлықпен күрес департаменті басшысының міндетін атқарушы Асхат Ескендіров. Мамандардың айтуынша, арнайы бейджерді енгізу уақыты келген. Себебі мұндай жаңашылдық көптеген шетелдерде кездеседі. Қызметтік ID карталар көп функциялы, әрі біргелкілікті қамтамасыз етеді. Неге десеңіздер, осы уақытқа дейін мемлекеттік қызметкерлердің куәліктері ала-құла әртүрлі болса, ID карталар бір қалыпта болады, дейді Қостанай облыстық мемлекеттік істер жөніндегі және жемқорлықпен күрес департаментінің бас маманы Рашид Исламов. Личность удостоверения, служебное удостоверение или другими словами корочки, они отличались цветом. Соответственно, да, цвет, содержание, у кого как и все по-разному, то в данном случае у всех будет одинаково и равно. Облыстық ведомство өкілдерінің ақпаратына сенсек, үйреншікті қызметтік куәліктерді әзірлеудің құны ID карталардың бағасынан 5 есе қымбат көрінеді.